Шымкентте алдағы уақытта жаңа велосипед жолдары пайда болады. Қазір қала орталығында құрылыс жұмыстары қарқын алған. Естеріңізде болса, шаһарда осыдан 3 жыл бұрын велосипедпен жүру қолға алынған болатын. Алғашқы велобекеттер де сол кезде пайда болды. Ал қазір олардың саны 40-қа жетті. Шымшаһар шынында да велосипедшілер қаласына айнала ма? Мұның жауабын әріптесім Нұрбек Байбосын іздеп көрді. Көп ұзамай жаяу жүргіншілер мен велосипедшілер Шымшаһардың көптеген көшелерінде еркін жүретін болады. Қазір жаяу жүргіншілер жолы кеңейтіліп, қасына жаңадан веложолдар салынуда. Байтұрсынов көшесінде бүгін таңда жұмыстар жүргізіліп жатыр, орташа жөндеу жұмыстары. Орташа жөндеу жұмыстары барысында жаяу жүргіншілер жол, аяқ жол және веложолдар ұйымдастырылып жатыр. Осындай кезең-кезеңмен қаланың бүкіл орталық көшелерінде, яғни Түркістан, Республика, Бейбітшілік, Желтоқсан көшелерінде орташа жөндеу жұмыстары барысында сондай жұмыстар атқарылатын жалғасын табатын болады. Бұл велосипедтерді Шымшаһарда көбіне жастар тебет. Мәселен, өткен жылы қалада 700 велокарта сатылса, соның 500-ін, яғни студент жастар сатып алған. Велосипед тебу жақсы, дегенмен де оған сай веложолдар болса дейді сала мамандары. Алғашқы велосипед жолдар Шымкентте 2016 жылы пайда болды. Мұндай жолдың бағыты қалада 12 шақырымды қамтиды. Бастапқыда жаяу жүргінші жолмен қатарласқан бұл жолдар тұрғындардың жүріп тұруына көп кедергісін келтірген. Жалпы халықтың ойы жаман емес, себебі күнделікті сұрап жатқан адамдар, күнделікті қызығып жатқан адамдар өте көп. Жаяу жүргіншілер бөлек орналасқан дұрыс. Байтұрсынов көшесін көретін болсаңыз, жаяу жүргіншілер бір бөлек, веложолдар бір бөлек. Себебі велосипедистерге қолданушыларға тиімді болу үшін жасалып жатқан нәрселер. Мамандардың айтуынша, велосипедтер қолданысқа берілген 3 жылда ешқандай ұрлық болмаған. Тек ара-тұра тұрғындар бұзып қойғаны болмаса, велосипедтерге шығын келтірмеген. Ал 9 жылдан бері екі дөңгелекті көлікпен дос болған қала тұрғыны Нұрлан Бектаев шаһар халқы жаппай велосипедпен жүруге дайын емес дейді. Себебі осы уақытқа дейін жолдар сай емес болатын. Енді ғана жағдай жасалып келеді дейді ол. Автожүргізушілер олар бізге түсіністікпен қарайды. Біз басты жолмен кетіп бара жатсақ, бағдаршам жоқ жерде бізді жібереді олар. Бұрынғыдай қысып кетпейді. Енді жаяу жүргіншілер түсіністік таныса деген ниет бар. Себебі олар Шымкенттегі осыдан қала билігі 3 жыл бұрын істеген веложолдар, веложолақтармен жаяу жүргіншілер асықпай, құлағында наушник, балаларын коляскамен сүйретіп олар жүре береді. Сол кезде сигнал берсең олар сөйлейді, неге бұл жермен жүресіңдер деп. Тұрғындар негізінен бұл көлікке күн салқындаған мезгіл көктеммен күзде көбірек мінетін көрінеді. Қазір 200 велосипед халыққа қызмет көрсетеді. Егер жолдар жаңаланса немесе шақырым ұзарса, велосипед саны көбейеді. Нұрбек Байбосын, Нұрмахан Мұсатов, хабар 24, Шымкенттен.